через 2 недели, либо месяц, она у вас вот такой превращается. Вот такой цвет. Ты думаешь, ебать, за что я 70 тысяч потратила, да? Потом муж на тебя смотрит, говорит, ты чё, дура, блядь, вот это что ли твои волосы, да? Ну-ка, заходи в душ, да? Заходишь в душ с мужем вместе, раздеваетесь, потом начинаете мыться. Он моет сперва сам себя, потом тебя, потом, не знаю, там что-нибудь позанимались. Пока занимаетесь, перед занятием с хорошим удовольствием, волосы берете, моете шампунем. Сейчас я вам покажу, как надо мыть. Это я через юмор вам объясняю. Короче, моешь голову, а он сзади подходит, говорит, жаным, анау, короче. Ты говоришь, отвали, подожди, я же, видишь, голову мою, деп ше. Артынан шұқылап, қайта тиісіп, саған күйеуің, короче. Үсті басың жуып аласың да. Айтасың, жан, подай мне ту маску, деп ше. Какую, дейді. И ты скажешь, которую я у Айбата покупал, деп ше. Причем здесь нахуй Айбат, ты оны жынданады, прикинь, қызғанып менен. Сосын айтасың, и да нет, он же мой мастер, деп ше. Он мне посоветовал эту маску, деп ше. Потом вот так берешь, такая голая, и это вот так наносит. Алақаны бүйтіп, ағзасында бүйтіп ше. Күйеуің күтіп тұр сенің ше, короче. Айтасың, сейчас подожди, голову домою, потом дальше, деп ше. Анау жырпылдап кетіп барады, короче. Потом берешь, короче. Это я через юмор я вам показываю. Если смешно вам, давайте ставьте лайки. Если вам интересно, можете отправлять подарки. Помыла голову, взяла вот алақанына аласын, масканы, и начинаешь потихоньку наносить волосы. Нанесла. Күлкілі ма? Короче, күйеуің тиісіп жатыр артынан кепші. Сен ваннада басың жуып тұрсың тоңқайып. Или душта тұрсың. Шам масканы ағзасын бүйтіп. А души. Ой, анасы, басқа масканы ағзасын. Тұра. Ошибка произошла. Ошибка. Стоп. Мен сендерді күлдірем деп, басқасын ағыз жүрдім. Блин. Қаскелен не болды дейді. Лақтырып кеттің ғой зайлы. Тауға барамыз. Вот, берем пепельную маску. Юхтамайзик БДС, я. Че я сегодня с вами? Вот так берем. Вот, представьте, что ты голову моешь, да? Помыла голову шампунем. Потом нанесла маску тщательно. Чего я видишь, ма? Жайлап боқта дейді. Лақтырып кеттің ғой конкретно. Так, бағасын айтса дейді. Бағасы 10 мың теңге тұрады. Вот видишь, бағана шашыңыз уже превращается потихоньку в пепельный цвет. Сейчас она превратится. Потихоньку. Но тут база очень низкая. База деген, қызың бар ма дейді. Жоқ. База деген, достар. Сіздердің шаштарыңыздың осветление жасалған шкаласы ғой. Сіздердің тілдеріңізді қалай түсіндірсем екен. Мысалы сіздер 2 деген бағаласыздар ғой, өміріңізде алып көргенсіздер ғой, иә. Мына жерде сіздерге салонда нешінші жылғысын дейді, не важно. Салонда мысалы сіздерді шаштарыңызды бояп жібереді ғой. Сол кезде, чтобы осындай оттеночный шампунь, бальзам, маска осылай үйде тонировка жасап, өздеріңізді бояп алып жүре беру үшін сіздердің шаштарыңызды минимум 9-дан жоғарыға көтерілу керек. Айтасыздар, до 9 откройте деп түсіндір ғой, иә? Түсіндір ғой, иә? Тәттім дейді, что-то грубо дейді. Көрдіңдер ғой, вот. Видите, в темный пепель превращается. Сейчас она пусть постоит. Я вам покажу. Хотя бы мынандайға дейін осветление жасалу керек қой. Хорошо? Вот мынандай осветленный шаштарға бұл ұстамайды. Сразу айтып қояйын сендерге. Вот. Мынандайға ұстамайды. Оттеночный шампунь, бальзам, маска, неважно что, на такие волосы, на такие, вот мынандай оттенкке пепельный цвет ұстамайды. Пепельный цвет ұстамайды. Но теплый оттенктер, да, светлорусый,
темно-русый оттеніктер ұстайды. Түсіндір ғой, ұстайды. Поняли? Қандай түс хит дейді. Милирование не в моде, да, дейді. Милирование не в моде, да. Айбат дейді. Ау, тоник па жағып жатқаны дейді. Я тоник. Шашым астыңғы боялған жерін жүн сияқты болды. Не істеймін дейді. Айнаш ханым, келіңіз, жазылып, емдеп берем шашыңызды. Айбат вроде сыпайы жігіт сияқты едің дейді. Нет, мен сыпайымын, это я на юморе, девчата. Я чисто юмор қуып отырмын, жай. Қалжыңдап отырмын. Ред бар ма дейді. Жоқ ред. Короче, девчата, поняли, да? Егер де после салона у вас волосы вот такие, пепельный мынандайға жұқпайды. Пепельный тек қана мынандай светлый шаштарға жұғады. Міне. Это 9, 9, шкала 9. Мынау 10, 10. Вот 8. Ну, 8-ға ұстауға болады. Если у вас здесь написано, если у вас здесь написано 7,61, ну, у вас будет не светлый пепель, а темный пепель. Ұстатуға болады. Түсіндір ғой, иә? Каждый тонның өзінің маскасы болады, оттеночный. Анау кейбір салонда сіздерге концепті көрсетіп бере береді ғой, фиолетовыйды. Оны алмаңыздар, вы ошибаетесь. И этот тот мастер тоже ошибается, который вам посоветовал, понимаете? Вам ваш мастер должен давать правильную консультацию по уходу волос и по оттенкам. В каких случаях нужно в какую оттеночную маску брать. Мен не қарап отырмын, дым түсінбей. Блин, қалай түсінсем екен. Сіздердің мастерлеріңіз сіздерге түсіндіріп айту керек. Қандай оттеночный шампунь жағу керек, қандай жақпау керек. Көрдіңдер ма? Уже темный пепель у вас. Видите, да? Ну, ближе к пепелю. Где-то, наверное, уже она в теплый превратился, понимаете? Обычный. Түсіндер ғой, ә? Енді бұны шайып көрейік. Құрыш жауап жоқ дейді. Мен үлгірмей жатырмын. Масканың атын айтшы дейді. Здравствуйте, а где находится ваш салон? В районе Барахолки. Видите, да, девчата? Ваш мастер должен про вас прямо переживать должен он за вас. А мастера что делают? С вас деньги просто поимеют, өтірікті алдап, лапша. Вот такой мастер. Лучше нормально выбрать мастера. Вот мынандай оттенок болады, пепельный, осындай цвет болады. Енді сіздерге не көрсетейін? Давайте мынаған аузым ұрып сөйлеп. В общем, я понял, в каких случаях эти оттеночные маски работают. И вы, мне кажется, надеюсь, поняли. Это чисто для эксперимента.